20 сағат 30 минут эфирде Татарстан хабарлары программасының түп шығарылышы студияда Фәнис Камал хайырлы кеш. Қазір болашақ темалар тұрында. Тау-тау шуб иімнәрі хасыл болған. Расписание бойынша каждый кен 6 контейнер алып кетуге тиешілер. Вот бүгінгісін кенде 12 контейнер. До сих пор кенде алып кетмей. Не үшін Қазанда бейрәмнәрдән соң шубны хаманда шығармағаннар? Бұл хақта толырақ Интиля Хусейнова. Фатерда урамдағыдан жылырақ түгел. Градусын қорасам 13 градус. Қазан халқы үйлерінің солқын болуынан зарлана. Бұл хақта толырақ Рания Абдрахманова. Илназ Галявиев шығуынша бұл елда бірінші суд ұлтырышы ұзды. Большинство не хотят вновь переживать события, произошедшие 11 мая 2021 года. Суд залына Галина Сейфединова. Олтынға тең болған фатерлар. Хәзірге сатушылар көбірек. Алушыларға қарағанда. Қазанда бір ел ішінде көшімсіз мелік бәйлері көп меге артқан һәм бұл тағын арташақ мы? Бұлар хақында толырақ Илдар Сафиоллин. Бүгіннен башлап Татарстанда температура біраз көтеріле башлады. Күндіз -16-24 тересейді. Бүгін түнлі -21, күнде һәм күншығыш районнарда -26 болады синоптиклар. Ертеге күндіз -15 градус, шулай деп республикаға күшті солқындар алып келген Атлантик циклон шигіне башлады. Білгіштер хава тұрышы өзгерішлеріне сезгір кішілерге иғтибарлы болуға үнді атмосфера басымының төбенеуі күтілі. В случаях, когда за сутки. Тәулік дәвамында атмосфера басымының 6 көрсеткішке өзгеруі қойбір кішілердің сәлеметлігіне тескері йығынты ясый. Кешегіне біздің станциялар атмосфера басымын 777 мм деп көрсетті еді. Бұл шақты зор сан. Соңғы тапқыр ғынварда мұнды юғары көрсеткіш 2008 жылда тіркелген болған. Яңа елдан қалған күн көріш қалдықларын хаманда шығарып бітірмегендер. Қазанның қойбір урамларындағы ішік аулары шүпліктіні хатырлеті. Шәһәр мэрі әлі кешегіне түбек операторы ішіне қората шілтесін білдірген еді. Ләкин хәлдер бүгінде өзгерішсіз қалған. Қойбір ішік ауларынан шүпнейінде 2 атна шығарғаннары юқ деп зорлана қалу. Ашық Қазан порталына бұл күндерде 200 мүрәжәғат келген. Бұл ұзған ел білен шағыштырғанда 8 тапқырға көбірек деген сөз. Түбек операторы қойбір шүп контейнерлары янына кіріп болмай, қорши тартылмаған машина Лекин идарече компаниялар хам шул тиреде яшаучилар олай уйламай. Башкалай шығаларын хабаршивы Синзиле Хусайнова да урап қайтты. Қазанның Әмирхан урамы шуб контейнерлары күн көріш қолдықлары білен тулы хатта тире, яқта да зур-зур шуб иімнәрі. Негіне юқ мұнда шишелерден, ризық қолдықларыдан. Ишік олары қордан да шистартылған шуб машиналары кіруіне башқа автомобиллер де қымаша оламай. Тек негесін, яңа елдан берлі береге біреуде ояқ басмаған. В новом году еще не ввозили. Яңа елді әлі бір тапқырда келмеділер. Біз контейнерлар янына машинада қоймаймыз. Кірілік түгіл деп оқлана алмайлар. Бейрәмнерден соң құшаң соға башлаған едігінде. Өзіңіз көресіз, иғтибар етуші де жоқ. Күн көріш қолдықлары шыннан да ұзған елден берлі шығарылмаған мы? Не үшін шунды шүп таулары хасыл болған? Бұл сұраулар білен біз идарәші компанияға мүрәжәғат еттік. 5-6 январ күндерінде келіп шүпні алып кеттілер, шыннан берлі әлімтеге шығып болмай. Маңа қадар техника шләмеліп суықларға сылтыйлар еді, қазір бүтінде жауап та беріп тұрмайлар. Оператор телефонына бүгін бізді шалтыраттық. Автомат рәуіште жауап беруші жайланма бір минуттан оператор білен тұташтырам дейсе де, әлімтеге шығушы болмады. Ваш звонок очень важен для нас. Дождитесь следующего свободного оператора. Алып кетмейлер. Мы получали зор. И жерде де ята. Қазір Чуйков урамы 62-ші ерт ішік алдында да шулық хәл береді 508 фатырдан шөп шығарыла. Контейнерлар санында 2 тапқырға орттырдық дейлер барысы да тулған. Олып кетерге жеңілерек болсын деп ел шетіне өк шығарып қойдық. Бірне құмаша оламай. Ішілерге ғына тілемейлерді Зуфер Сүлейманов. Расписание бойынша каждый кен 6 контейнер алып кетерге тиешілер. Вот бүгісін кенде 12 контейнер. До сих пор кімді алып кетмей. Әйтәләр погодные условия. Нише контролінде хазір. Дүртінші кен. Холық контролі порталына әлі кешегіне де дистеге яқын мұражаға жібергенлер социал шілтерлерде де тау-тау шуб үйімдері білен фотолар қоялар. Көбірек Яңа Савин, Совет, авиатүзіліш районнарында яшаушылар зорлана. Полный беспредел, да, конечно. Қазанда шуб шығарушылар қызметі білен шәһәр мэрі да қанағат түгіл. Биыл ошық Қазанға жіберілген мұражағатлер санын ішітіп, түбек операторына шілтесін білдірді. 200 обращений. Белгілі 1 миллион 300 мың кіші ешетірген Қазан үшін 200 мұражағат ол көп тәтігіл.
өлдір, лекен узған елге шауыштырғанда бұл 8 тапқырға артық. Біздің үшін енді бұл көрсетке шек болырға тиеш. Не үшін яңа елден қолған күн күріш қолдықларын хоман алып кетмейлер бүгін біз бошқалада шөп шығару үшін жауаплы түбек оператор жетекшілігінен бұл мәселеге қората аңлатма берулерін сұрадық. Лекен іш көп жиылыш бара деген себеп білен олар бізге жауапны язма рәуіштегіне юллады. Хазір 128 бірәмлік шөп шығару техникасы қызмет көрсетті. Күн сайын оларының 10% ремонтқа тоқтай. Машиналар отылуының түп себебі техникаға түзіліш қолдықларының ілігуі. Күн дуамында ремонтқа 5-7 машина кіртілерге мүмкін. Түбек оператор енді бірнеше күннен берлі тезден борысы да жойға салынашақ деп вәғде айта. Тек көпме вақыт керекілігіне түгелейтуші жоқ. Инзиля Хусейнова, Вадим Илларионов, Яңа ғасыр каналы. Урамда -30 градус үйлерінде де оннан ерак кетмеген соп салқын. Қозанның қайбір көп фатирлы юртларында яшаушылар социаль шелтерлерде шулай дейді. Жылық 15 градустан да артмағанын көрсетіп, термометр суретлерін қоялар. Шундай зорлар Қозанның Еділ бойы, Киров, Совет районларына қағыла. Салқынға нешік түзерге, фатирда хаман суық болса нешілерге, қойда мәрежеғат етерге? Сұрауларға Рания Абдрахманов жауап іздеді. Вот так вот у нас в зале и в спальне 15 градусов плюс 15. Қозандағы яңа тұрақ комплексларының бірсі. Ғали Ахметовлар 2 ел ілік мұннан фатир алған. Шуннан берлі терезе түплерінде міндер. Урамнан үрген жилден шулай сақланырға тұрышалар. Кеше ертен фатирда температура плюс 13 градус болған. Қонырға туғанларына барырға тұр келе. Біз жылы болар деп ойладық. Чүнкі лучевое отопление, дәнергіл жылы болашақ деп. Нәтижеде біз енді айтамын бет, 3-ші ел бізге суық. Суықта біз туғанларға шығып кетеміз. Или ауылға шығып кетеміз. Реально мұндай факторлар бүк көп. Хатта міне кеше біз апаларда қондық. Чүнкі Иде биг суық. Шулық уақытта тұра коммуналь қызметлер квитанциясында жылылық үшін 4000 сумға яқын түлерге деп келген. Кварплатыны біз сұңға арада түледік, сұңғы тапқыр 10400 сум. И міне шулай. Отоплениесі 3800, электричествоға біз түледік 1700, шынки біздің әлі отопленіден тұш, біз әлі батарейларды қоябыз. Көшінгеннен берлі ғайлет түзіліш ұйышмасына қуатлар язған. Гарантия бойынша фатырны тұшқы яқтан жылытқанлар. Әмі бұғына файда бермейм. Ұйышма жетекшілігі іш башқарылды дей. Мұнды ішірақтан нешілергесің? Кішкіне бала білен салқында ешеуіне девам етіргеме? Яйсе туғанларға қонырға көп ме ерірге бұла? Бүгін фатыр қожалары қабат түзіліш ұйышмасына келді. Отопление қоп қойна, прямолар максимально берділері ме? Ол бетін 8 градус қаласа еме, а біздің бүтін еденлер, бүтін стеналар суқ-суық. Аны қарарға керек, заявка мүші келерге керек, управляющий компания білен, селешерге керек, и определяться проблеманы решать етерге. Может быть, тіге проблемалар, тіге управляющий компания, да, может быть, тіге отключать еткендердер, аларына сәнедер. То есть там ондай хабит салқын, и проблемы могут возникнуть. Міне шулық тұра комплексінің екінші ерті. Ябық келіш терезеден шулай солқын үрем. Мұнысы 5-ші қат. Терезелерінде бұз. Вот мы все заклеиваем, потому что... Міне біз терезелеріні шулай тіп ябыштырып қоябыз. Пиала арасынан солқын үре, сызғырып тұра. Ярықларыны герметик білен ябыштырдық, рамларыны жылыттық. Әмі бары бір бұзланып қота. Қазанның башқа районларында да шундай хәл. Міне Киров районының тағын бір яңа тұра комплексі. 7-ші қаттағы фатир. Батарея аз ғына жылы. Термометр бөлмеде 15 градус деп көрсете. Я уже 5-й год живу. Каждую зиму вот мен мында 5-ші ел яшим, ел сайын қышын бір үк хәл солқын, бұйыл қышын бигеректе. Енді бір отна фатырда температура 15 градус тұра. Социаль шілтерлерді де зарланушылар бик көп. Фатырларында солқын болудан әйтек, Сулияқ, Бұлақ, Ямашев, новаторлар ұрамында ешевшілер оптырый. Идереші үшмә вәкілері мұны өзлерінші аңлата. По поводу проблем с отоплением в индивидуальных квартирах. Шәхси фатырларда жылылық проблемасы 3 түрлі болырға мүмкін. Біріншісі, бина ішіндегі жылыту жайланмалары түсіксізлігі. Оны тексеру үшін котельнидан юртқа бара тұрған жылына, қоттағы коллекторына, яғни фатырға бара тұрған жылына, яки фатыр ішіндегі радиаторына тексерерге керек. Бәлкі анда хауағына қолғандыр. Екінші себеп, терезелер де болырға мүмкін. Оларыны қышқы режимға көшірерге керек. Үшіншіден, юртының конструкциясы. Әгер мысалы үшін фатыр янғыннан соқлану үшін үстеме орын янында орнашқан екен, әуіл жылытылмай, диварлар да солқын болырға мүмкін. Хәр ұшырақны ойырым қорар үшін ең туры юл идәреші ұшмаға барырға деп білгішілер. Түлеуінің дірісілігінде текшіртірге керек. Файда болмаса, дәулет тұрақ инспекциясына мүрәжәғат етірге болам. Рания Абдрахманова, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы.
Қозан қазір яңа фатирларға бәйі арту бойынша Россиде екінші орынды білі, бір ел ішінде тұрақ 30-35%-қа қиметленген. Яғни қазір башқалада бір квадрат метрінің бәйесі орташа алғанда 180 мың сом. Көшімсіз милік тұрмағында шәуші білгішлер шундай мәғлімет жеткіре. Фатирларға бәйі артуының сәбәбі түрлі дейлер. Дәулет ярдәмі, түбән ставкалы ипотека, түзіліш материаллары қиметлену. Қой біреулер ісі бәйелер ясалма рәвіште артады. Шынлықта сәбәбтер неден ғибарат? Қазір фатир сатып алу ұтышлы ма? Бәйелер түшмес ме? Елдар Сафиуллин шул хақта. Фатирны сатқан кіші зұррақ бәйеге сатырға тілей, ә алушы түбенірек бәйеден алырға ұмтылы. Ихтияж білен бір реттен бәйеде орта бара. Қазіргі вақытта біз Қозан үзегінде түзіліп келуші объектларының бірсінде мұнда тұлық өтке түзіліш үшлері бара. Шоңа көре бізде көргенігі сияқ қасқыдан еребіз. Мұнда орташа 50 квадрат метрлі 2 бөлмелі фатир 7 миллион сом ярым тұра. Міне, мисал үшін, әлігі фатирның әлі ішігіде құйылмаған, ләкен шоңа да қарамастан, оның әлігі фатир ашқышларының хұжасы енді қазірік бар, яғни аны енді сатып алғанлар деген сөз. Эта планировка 50 квадратных метров, классическая, пользуется популярностью у семей с детьми. Башқаланың Совет районында бір ел үлік түзіле башлаған бұ ерттағы фатирларының ярдсы сатылып біткен еш ғойлелер субсидиялау программасынан һәм банклардағы түбен процентлы кредитлардан файдалана. Узған ел мұнда фатир бәйелері 4 миллионнан башланса, хәзір 5 миллион. За прошлый год примерно стоимость квартир поднялась на 70%. Былтыр біз түзіген йұртларда фатир бәйелері башқа йыллар білән чағыштырғанда орташа 70% артты. Ләкин шуңа да қарамастан узған йыл тұрақның 50% сатылып бітті. 180 тысяч за квадратный метр – это реальная стоимость квартиры. Бәйелер артуын көшімсіз милік агентлықларында да растылар. Мұның бірінші сәбәбі түбен ставкалы кредитларда дейлер. Дәулет ярдәме һәм ғойлы ипотекасында бәйелер рәвештә яңа йұртларда фатирларға ихтияж артқан. Мұннан тыш қиметленуде ясалмалық та бар дейлер. Қазанда бәйелер артырға деп, мәселен, причиналары юқ, мен шулай деп ойлайм. Қазірге сатушылар көбірек алушыларға қарағанда, шуның үшін бәлки кішілер һәр уақыт, мына өзіңіз көресіз, келіп баралар, өзінің вариантларын біз оларға сөйлейбіз. Әлбәттә, ставкаларда зур роль ойнай, тұрақ бәйесі артса да ипотека алу мүмкінлігі де зорая. Банки и застройщики разрабатывают различные продукты, которые... Банклар һәм төзүчеләр төрле продуктлар булдыру юнәлешендә эшли. Мәсәлән, ставкаларны субсидияләү. Алар ярдәмендә фатирны беренче карашка кыйммәт бәйегә оласың. Ә ай сайын төлей торган сумма күпкә азрак килеп чыга. Мисал өчен 0,1% ставкасы 20 елга 150 мең генә артык төлисе. Рост цен в размере 30, а может быть где-то в некоторых сегментах недвижимости и до 40% рост доходил, все верно. Банкларда әйтүләренчә, торакка бәйе артуда ихтияҗ һәм тәкъдим йогынты ясаган йортларның күпләп төзелүе халыкның Казанда яшәргә теләве җитди сәбәпләр булып тора. Бәйе арту буенча Казан Мәскәү күрсәткечләрендә узып киткән. Ә менә ташламалы ипотека шулай ук бу көннәрдә Россиянең кайбер банкларында ипотека ставкаларының артуы квадрат метр бәясенә йогынты ясамый диләр. От того, какие процентные ставки ставит для себя банк, не зависит конечная стоимость. Тұрақның бәйесі нинди болу, банк қойған процент ставкасына бәйле түгіл. Түзушілер банкларға қорап ішлемей. Оларның башқа көрсеткішілері бар. Фатир бәйесі тышқы һәм ішкі иқтисад білен бәйлем. Түзіліш материалларының бәйесі һәм башқаларыны мисал етіп әйтерге бола. Көшімсіз милік агентлықлары яқын арада фатир бәйелері артмас деп фаразлай. Шулық уақытта Қозанда тұрақ арзанар деп те үмітленесі жоқ. Соңғы 10 жылда башқалада ол бары тек үске өрмелей. Илдар Сафиуллин, Алмаз Диятинов, Яңа ғасыр каналы. Татарстанның Юғары судында бүгін Илназ Ғалевиев іші бойынша биылғы бірінші тыңлаулар ұзды. 2021 жылының 11 майында Қозанның 175-ші гимназиясында қылынған жинаетте 9 кішінің ғұмыры үзілді, 7-сі балалар. Зиян көрушілер 600-ден артық. Бүгінгі отырышқа оқушылар шақырылған еді. 7-ші А, 8-ші Б, 9-ші Б, 9-ші В сыныфында білім алушылар. Фажиға болғанда олар нешенші қотта, нендей дәресте болған, нәрсе ішіткен, оқытушылар нендей шаралар көрген. Шул мәгълүмәт бәйән ителде. Илназ Ғалевиев іші бойынша бұ елда бірінші башланғаннан берлі 22-ші суд отырышы. Бүгінде ол камералар үшін ябық ішіклер артында өтті. Залда хүкімдар, дәулет ғайыплаушылары, ғайыпленуші һәм аның адвокаты, шулай ук журналистлар, зыян көрушілер һәм шахидлар юқ. Бүгінгі отырышқа балиқ болмағандар шақырылған. Фажиға уақытында 7-ші, 8-ші һәм 9-ші сыныфларда оқушылар. Оларға күні уақыты хабар етілген, әмма балаларның законлы вәкілләре судқа ішіне олардан башқа ғана қарауларын сұрап ғариза юлай. Бір яқта қаршы келмеді.
Укушыларның күрсәтмәләрін дәулет ғайыплаушысы уқыды. Алар 11 май күнне 2-нче дәрес башланғаш ишеткен һәм күргәннәрен бәйән итә. Директорның кабинетларны ябырға кушып, тауыш күшәйткі жайланмадан әйткен сүзләрен, укытучыларның ишекне бикләп куюын шуннан соң шартлауға ұшыған тауыш ишетүләрен әйтәләр. Башта берни аңламыйлар, партасларына кошалар. 7-нче А сыйныфы бүлмәсе ишеген кемдер тартып та караган, тик аша алмый. Ә 9-нче Б сыйныфында 2-нче дәрес башланғаш укытучы чыгып киткән була. Тауыш ишеткәч балалар ишекне яба, әмма бикләнми. Янгын башланган дип уйлап коридорга чыгалар. Икенче бер укытучы чыгып, аларны үзенең сыйныфына алып керә, ишекне бикли. Һөҗүм итүчене күрмәгәннәр. Балаларның күбесе шул вакыйгалардан соң башы авыртуын, караңгыдан, үзегенә калудан, каты тавышлардан куркып калуын әйтә. Психологларның ярдәме кирәк була. Не являются потерпевшие. Зыян күрүчеләрнең күбесе килми, алар балих булмаганнар. Законлы вәкилләре күрсәтмәләрен үзләреннән башка укуларын сорап мөрәҗәгать итте. Канун нигезендә бу рөхсәт ителә. Күбесенең кабаттан шул вакыттагы хәлләрне искә төшерәсе, балаларның күңел яраларын кузгатасы килми. Күрсәтмәләрне тыңлаганда Галявиев башын курткасының капюшоны белән каплап аска иеп утырды. Ул бер юлы 4 мәддә буенча 2 һәм аннан да күбрәк кешене үтерү, шул исәптән кеше яшьтәгеләрне үтерүгә омтылу, шартлаткыч мәддәләр әзерләү һәм саклау, чит милекне явыз ният белән юк итү һәм зыян китерүдә гаепләнә. Ул үз акылында дип табылды. Гаебен таный. Аңа гомерлеккә иргеннән мәхрүм ителү яный. Киләсе утырыш иртәгә узачак. Гөлнар Сайфетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Қазаның авиация заводы былтыр бір ғана ұшқышта жиып тапшырмаған не үшін Ту-214 самолетін түзуге келушілер әліге қадар түзілмеген, хәм лизинг қойышмасы болдыру мәселесі не себепті хаман сузыла. Бұл хақтағы зур материалны Реальное время интернет газетсінен оқиласыз. Якташыбыз полковник Сергей Хайрединовқа Россия герои есімі берілді. Бүгін Рустам Миниханов аңа бұл айдан құтлау телеграммасы юлдай. Құрметлі Сергей Рафиқұлы, сізді Россия Федерациясы герои есімі берілу білен шын көңілден құтлайым. Бұл мүхім вақиға сізді келешекте де нәтижелі қызмет етерге, дәулет әхеметіндегі жауаплы бұрыштарыны өтерге илхамландырыр деп ұшанам. Оңышылар нық сәлеметлі хәм бәхіт тілім дейлі президент телеграммасында. Бүгін Рустам Миниханов Қазан үзәгендә урнашкан мәдәни мирас объектларын карады, аларның ішісіндә дә хәзер реставрация эшләре бара. Бу биналар барысы да федераль дәрәҗәдәге мәдәни мирас объектлары булып санала. Беренчесе Дұртаевский йорты 1837 елда төзелгән бу бина Карл Маркс урамында. Хәзер анда республиканың мәдәни мирас объектларын саклау буенча комитеты урнашкан. Икенче объект Горький урамындагы Чукашов йорты, ул 1908 елга карый. Монда төзекләндерү 2014 елда башланган иде. Бинада хәзер туризм бойынша дәулет комитеты эшли. Президент қораған 3-нче объект сәнгат училищесы. Карл Маркс урамында урнашкан бинада реставрацияның беренче этабында тәмамланган фундамент һәм диварлар ныгытылган, түбәне ремонтлаганнар. Хәзер монда эшләр дәвам итә. Татарстанның яшьләр эшләре министры итеп Ринат Садыков билгеләнде. Бүген ана коллективка Алексей Песошин тәкъдим итте. Ринат Садыков Казанда туган, аңа 36 яш. Яшьләр сәясәте өлкәсендә ул 2008 елдан бирле эшли, студентлар хезмәт отрядлары хәрәкәтен җитәкләгән. 2018 елдан яшьләр эшләре министры урынбасары, 2021 елдан министрның беренче урынбасары була. Исегезгә төшерәбез, моңа кадәр яшьләр эшләре министры вазифасын башкарган Тимур Сөләйманов хәзер Татарстан президенты ярдәмчесе итеп билгеләнде. Ул бөтен Россия алдынғылар хәрәкәтенең төбәк бүлеге советын җитәкли. Указом президента Республики Татарстан от 11 января 2023 года на должность министра по делам молодежи назначен Садыков Ренат Наильевич. Будем делать все для того, чтобы оправдать это доверие. Ну и, безусловно, все те приоритеты, которые вы обозначили и которые будут обозначены вами, безусловно, они будут все выполняться. С удовольствием, с радостью, большой честью продолжим работу во благо Республики Татарстан. Я уже в новом качестве, но, безусловно, в той же команде. Большое спасибо. Игзур Рахмет, Бесамбетта Мударадыс, служу Республике Татарстан. Соңғы екі атнада республикада грипп һәм ОРВИ белән авырушыларның кимеуі күзәтелә. Декабр айы ахырында вирус йоқтырушылар 40 мыңнан артқан иде, хәзер 20%-ға азырақ. Әмма тынычланырға иртәрәк диләр Роспотребнадзорда. Тездән эпидемиологик вазгыят тагын да қатлауланырға мөмкин. Хәзер күбірек нинди вирус өстенлеге тәсім? Белгішлерден сұрадық.
Ел ахырында грипп һәм ОРВИ белән авыручылар саны кискен артты. Бәйрәм көннәрендә статистика ничек үзгәргән? За первую неделю заболевание... Яңа ел бәйрәмләрендә грипп һәм ОРВИ белән авыручылар 12672 кеше иде. Бу декабрьнең соңгы атнасы белән чагыштырганда 20%-ка азрак. Вирус йоқтыручыларның кимүе, кешеләрнең сырхауханәләргә мөрәҗәгать итмәве белән дә аңлатыла. Хәзер грипп йоқтыручылар күбрәкме яисә ОРВИ белән авыручылармы? Коронавирус белән бәйле вазгыять ничек? На сегодняшний день доминирует грипп. Грипп йоқтыручылар саны күбрәк бәйрәм көннәрендә авырып китүчеләрнең 93%-ында әлеге төр ачыкланган, шуның 45%-ында дуңгыз гриппы. ОРВИ белән авыручылар азрак. Әлеге коронавирус белән бәйле вазгыять тотрыклы, үзгәрешләр юк. Ауруга зәмхәрир суыклар йогынты ясадымы? Влияние сильных морозов. Суыкларның сәламәтлеккә ничек йогынты ясавы икенче атнага күренәчәк. Бу хакта соңрак хәбәр итәрбез. Хәзер грипп һәм ковидка каршы вакцина сатырга ярыймы? На сегодняшний день гриппка каршы вакцина ясату вакыты төгәлләнде. Татарстан халкының 49% прививка кодаткан. План үтәлде. Киләчәктә эпидемиологик вазгыятькә кагылышлы фаразлар нинди? Новых всплесков следует ожидать в конце. Башка еллардагы эпидемиологик вазгыятны исәпкә алсак, авыручылар саны гыйнвар ахыры һәм февраль башына тагын артыр дип көтелә. Шуңа барлык саклану чараларын үтәргә кирәк. Сәламәт булыгыз. Будьте здоровы. Башкалада журналист буласым килә дигән төбәк конкурсына гаризалар кабул итәләр бәйгене Россия Ислам институты ыйыштыра. Иҗади эшләрен 11-дән алып 19 яшкәчә укучылар һәм студентлар җибәрә ала. Катнашу өчен язмалар, видео һәм фотоматериаллар юлларга кирәк. Җиңүчеләр Россия Ислам институтына журналистика юнәлеше буенча укырга кергәндә иҗади конкурстан азат ителә. Беренче тапкыр илнең фән һәм югары белем бирү министрлыгы 2023 елга әлеге белгечлеккә 10 бюджет урыны да бүлеп биргән. Конкурсның шартлары Рублен, Олия Сабирова, Тоныштырыр. Глюся Хасенова Койбыштан 8-нче сыныфтан район газетасына яза башлый ул. Узган ел журналист буласым килә бәйгесенә эссе җибәрә һәм җиңә дә. Бүген Россия Ислам институтында журналистика юнәлеше буенча белем ала. Мин бу конкурста катнашуым, бу вузга керергә мөмкинлекләр бирде. Миңа башка конкурслар үтергә кирәк түгел иде, бу дополнительный баллар булып саналды. Миңа монда бик ошый, монда барлык шартлар да укырга бар. Без беренче көннәрдән үк фотосурәтләр ясый башладык фотоаппаратта, шулай ук интервьюлар төшерәбез. Россия Ислам институты журналист Буласым Килә бәйгесен 4-нче ел оештыра, иҗади эшләрен 11-дән алып 19 яшькәчә мәктәп укучылары һәм студентлар җибәрә ала. Шигыр, эссе, фото яки видео язма кабул итәләр. Мәктәп стены газетасын һәм телевизион тапшыруларда юллап була. Заявкалар 400-дән артык килә. Иң-иңнәрен сайлап алып, инде шушы кафедра укытучылары мастер-класслар үткәрәләр һәм балаларга социаль челтәрләр ничек алып барырга, ничек итеп дизайн белән шөгыльләнергә, язма эшләр язганда нәрсәләргә игътибар итәргә, менә шундый форматта үзләренең онлайн дәресләрен бирәчәкләр. Рус форматындагы язмалар алар Казанской ведомости газетасында дөнья күрәчәкләр, ә инде татар телендәге язмалар алар безнең яшьләр журналы Идел журналында дөнья күрәчәк. Хәзер Россия Ислам институтында журналистика юнәлеше буенча 55 бакалаврны әзерлиләр. Быел тагын 25-не кабул итәргә ниятлиләр. Беренче тапкыр илнең фән һәм югары белем бирү министрлыгы әлеге белгечлеккә 10 бюджет урыны да бүлеп биргән. Бюджет урыны бирү, әле стипендия дигән сүз. Менә шуңа күрә дә абитуриентларга бу конкурста катнашу бик мөһим дип саныйм, чөнки абитуриентларга укырга керү өчен общество знаний һәм рус телен белән тыш аларга иҗади конкурс узарга кирәк. Әгәр дә инде менә бу конкурста алар катнашып, алар яхшы урын алсалар, алар менә шушы иҗади конкурсына үтте 90%-ка үтте дип әйтергә мөмкин. Иҗади эшләрне 31 мартка кадәр кабул итәләр. Электрон почта адресы экранда күрсәтелгән. Җиңүчеләрне 6 апрельдә бүләкләячәкләр. Олия Сабирова, Игорь Романов, Яңа Асыр каналы. Яңа елга куелган чыршыларны эшкәртүгә тапшырырга мөмкин. Шәһәр мэриясе казанлыларына шундый экологик акциягә кушылырга чакыра. Ылыслы агачлар хайваннарга файдага булачак. Аларны йомычкага әйләндереп, Горки Әмәт урманындагы этләр йөртә торган майданчыкка сибу өчен кулланачаклар. Чыршыларны Җиңү проспекты 141 адресы буенча Кышкы бульвар янында кабул итәләр. Анда махсус контейнерларда урнаштырылачак. Чыршы, норат һәм башка ылыслы агачларны һәм бутакларын 25 гыйнварга кадәр тапшырып була.
Для того, чтобы подготовить ели к переработке. Яңа йылға қойылған шыршыларны тапшырыр алдынан барлық ойыншықларны, мишураларны жиярға керек. Бұл табиғатқа зиян кетіре. Итлер ерте тұрған майданшыққа пиала ватықлары да әлеге ала. Шулай ук ағашларны йомышқаға айландырушы машина да ватылырға мүмкін. Иначе, во-первых, мы загрязняем природу. Жир шарына яшыл комета яқынлаша. Енді ертеге ол қия шарында болашақ. Лекен телескоп хам биноклерсіз оны көріп болмайды білгіштер. Көкі жесімін мақсус жайламаларсыз 10 февральден 15-ні қадар көзетірге мемкен. Бұ вақытта ол Марс янында болырға тиеш. Яшыл кометіні Калифорния обсерваториясында озған елдің мартында оғы қошалар. Ол қия шарынан 50 мін елға біргіне үшіп кетеді астрологлар. Әлігі комета көкте тұнық яшыл нұқта кіп көріне. Салқындар вақытында Қозан зоопаркындағы маймылларға плетлар торатқанлар қышын олар бұлайда ябық, ішкі вольерларда яши, әйінде бик суық болғанда бинада жиллық кемесе, гориллы хәм шимпанзыларына қойғыртып, қызметкерлер оларға плетлар бере екен. Жәнліклер есе түрінуден бигірек бұл плетларының бизеклерін үйрені. Бүгінге шундай хабарлар еді. Сәлемет болыңыз. Құрмет достар. Сіз мұна бүгін әшіген жерігізден келеткен әтіріп шығып кетіп, Түркия президенті Эрдоған мұлен шырашып, анарда бір ай бойы құна құла алыр едігіз мекен? Әуіл болған. Мен, Раил Садриев, сізіні 14-ші, 15-ші, 16-ші ғинвар кешінде, Камал театрының кіші сәкмәсінде, менің башқаруда болған Дәрвиш моноспектаклін қараға шақырам. 12+, барығызында кетіп қалам. Келегіз. Иқтибар! 9 февральдан 19-на қадар Мұншатташ эстрада театры Қазанда, Уникс концертлар залында Шат Сайын Шат есімлі үр яңа тамашасын көрсетті. Рахим етегіз, біздің тамашаларда көршік, рахатланып күлшік. Шифа Шоп. Витамины, БАДы и органическая косметика для здоровья всей семьи на основе трав и масел. Источник вашего здоровья, красоты и долголетия. Доставка по всей России. Адрес магазина. Казань, Парижской коммуны, 10. Купил кэшбэк. Купил кэшбэк. С дебетовой карты МИР Акбарсбанка и с кэшбэком 10% на все этот процесс никогда не остановится. Установите приложение Акбарс онлайн и оформите бесплатную карту. Манзара премиясында көрәбізінде. 14-ші ғинвар. Манзара спорт хәм музыка премиясы. Шәп күрәшшілер, танылған жыршылар бір майданда. Балалар үшін күңілді ойындар. Қыш бабайдан бөлек. Рәхим етегіз. Ерілген автомобильлер сатушы яңа автосалон Қазанда. Леон Авто. Дүнияның көрнекле хәм затлы автомобильлер брендлары. Тикшерілген сыналған, диагностика ясалған. Утырдың да кеттің. Қазандағы телефон 214-14-14. Леон Авто. Әнвер Нұрғалиев сізіне туға күн концертларына шақырып қала. 26-шы, 27-шы, 28-шы, 29-шы ғинвар Қазан Уникс. 4-шы, 5-шы февраль Мәскәу Космос. Мәскәуде 2-шәр сеанс. Исен мәсіз эфирді хауа тұрышы шарылышы. Салқынлар шегінді хәм республикада оңайлы хауа шартлары орнашты. Келесі минутларда хауа тұрышы білен тұлырақ танышырбыз. Сізнің үшін файдалы мәғлімет Данил Мастер республика халқын яңа ел білен қытлый. Хәм ғинвар оқырына қадар корпус жиһазы заказларына 20% ошлама бөлек ете. Тұлырақ мәғлімет 2-167-166 телефоны бойынша. Яндекс погода мәғлімети бойынша күнек күншығыш бүгілме баулауызна қайда бұлытлы хауа орташа 15 градус салқын. Түнек күншығыш районларында түбен қамы ершілі ола бұғада олмашынышан бұлытлы хауа орташа 12 градус салқын. Республиканың түнек үлішінде Оқтаныш әгәржі Менделеевскеда бұлытлы хауа 12 градус салқын. Түнек күн бұтыш орша көкмара болташта яуым түшім күтілмей орташа 10 градус салқын. Күнек күн бұтыш бұлғар бұа шүпірәліде термометр болғаналары 10 градусқа қадар түші. Шестай нұрлат мамадышта бұлытлы хауа орташа 13 градус салқын. Жымға 1-2 градусқа салқынырақ болашақты форазлана. Урыны білен яуым түшім күтілі.
Горький Мед Паркы һәм Горький метросы янындағы Новый Горький шәһәр паркы торак комплексында кулланылышка тапшырылган һәм төзелеп килүче кирпеч йортларда фатирлар чиста һәм дизайнер эшләнмәләре белән тәкъдим ителә. Тулырак мәгълүмәт 2677-677 телефоны буенча. Грань төзелеш компаниясы. Квартиры с чистовой отделкой для тех, кто выбирает жизнь в новом формате. Жилой комплекс «Город-парк Новые Горки» 2-677-677. Башкалабыз Казанда булытлы хава, урташа 10 градус салкын. Жил күн як күн батыштан атмосфера басымы төркемеш бағанасының 773 миллиметрін тәшкил итә. Хаваның шағыштырмаша дымлылығы 64%. Жирнің магнит қаратыныш. Бүгінгі мен шулар еді. Студияда Эльвина Насыбуллина. Сау сәлемет болыңыз!